12 жасқа толған жасөспірімдерге көрсетуге рұқсат берілген фильм. Сайхатұлы, кірге рұқсат па екен? О, Арман, кел, тәрлі. Осы ғой, андасам да, төбіңді көрсетіп тұрсаңшы. Яға, әңгіме бар еді. Ал айта бер әңгімені. 2 сағат бұрын Акико Кавай телефон соқты. Жоспарланған ауылдардың бәріне барыпты, енді қайтар жолда келеді. Демек, ет пісірім уақытта келіп қалады деп. Иә. Олардың жаңалығын естудің өзі біз үшін қызық қой. Яға, айтпақша, жапондықтар Нұртасқа қатты риза болған көрінеді. Керемет көмектескен. Мен не деп едім саған? Нұртастай жігіт таппайсыңдар. Нағыз қара нарға теңейтін азамат. Сол. Яға, аға, өзіңізге мұнда бір рахмет. Сіз болмасаңыз? Мені әспеттемей қойыңдар. Рахметті Нұртас келген соң өзің айтарсың. Яға, жалпы мен сізге қоштасқалы келіп едім. Немене кетіп барамысың? Ертең Семейге жол жүрем. Солай де. Сені бірер күн аялдар деп едім. Қонаққа шақырмақ ниетім болған. Неге асықтың? Көп рахмет аға. Жұмыс көп, уақыт аз. Иә, суыт жүріс біздің де басымызда бар. Онда әкеңе сәлем айт. Міндетті. Сол әлі институтта дәріс беріп жүрген шығар. Сол институтта ғой. Жақында докторды алды. Солай ма? Иә. Бәрекелді. Онда мені құттықтауым жеткізерсің. Міндетті түрде жеткізем аға. Аға, мен аттанайын. Ал жарайды онда бауырым. Аман бол. Жақсы аға. Жортқанда жолыңыз. Көп рахмет аға. Оқаш. Сау болыңыз. Нұртас, сізге алғыс айтайын деп едім. Сапарымыз сәтті болды. Жеткілікті дерек жинадық. Енді қайтсақ болады. Сіздерге көмегім тиіп жатса қуаныштымын. Сізде ядролық қаруға қарсы қозғалыстың үшесіз бе? Я, менің туыстарым
Хиросима қасіретінің зардабын шеккен. Иә, бұл зобалан бізде де айналып өткен жоқ. Иә, мен мектепте оқып жүргенде әлемді ядролық қарудан тазарту үшін қолдан келгеннің бәрін істеймін деп шешкен. Бұл өте ізгі. Менің де бауырым радиациялық сынақтардың зардабын тартуда. Оған не болған? Бауырымның екі көзі көрмей қалған. Сұмдығай. Аман ешік. Біраз үміт бар десе, оған ота жасау керек екен. Шамасы ота қымбат тұратын шығар. Әлбетте. Өкінішке орай, біздің отбасымызда ондай қаржы жоқ. Бірақ мен қайткенде де, ақша тауып, ініме көмек көрсетемін. Сіздің мақсатыңызда ізгілік жағынан біздігінен кем емес. Іске сәт. Рахмет. Ондай оталар Жапонияда жиі жасалады. Онда мен дәрігер іздестірейін. Қандай жеңілдіктер бар екені қарастырайын. Рахмет. Бірақ сізге салмақ салғымыз келмейді. Ой, о не дегеніңіз, Нұртас. Сіз бізге көмектестіңіз. Бұл жақсылығыңыздың өтеуі болсын. Сабыр! Сабыр етіңіздер! Сіз не, есі жолға түсіп кеткенсіз бе? Ит біліп бе солай шығар. Бұл жөлмен адам баласын қанша уақыт жүрмеген білесіз бе? Маған ақыл үйретпе. Сендер асықпағанмен мен жылдам үйге қайтқым келеді. Одан да орнын отыр. Не болды? Адасып кеттік пе? Жүргізуші жолды қысқартамын деп адасып кеткен секілді. Қалай? Нұртас, бір амалын табыңызшы. Тепте бір бала шашынан тартады. Неге олай істейді? Шамасы, сен оған ұнайсың. Өзін көрсету үшін солай істейді. Мен де оның шашынан тарттым. Бірақ оны ұнату үшін емес. Жек көрген соң істейдім. Соны түсінбеймін. Ұнату, ұнатпау туралы ойлау саған әлі ерте. Нұртас әлі келген жоқ па? Келмеді. Шамасы журналистердің жұмысы бітпеген ау. Солай шығар. Туу тезірек келсе екен енді. Оның несіне ойын, оған дей бересің осы. Ер жігітті ел ішінде қасық жетпейсің. Рас айтасың Мәулен. Уайымдағаным артық шығар. Қайда бармақсың? Дүкенге. Үйде қант таусылып қапты. Апа, мен де барайыншы. Жүре ғой қызым, кеттік. Айзада, саған не болды? Суық тигездің ашамас. Солай шығар, күні бойы ауыз жаппай жөтелдім. Онда мына жолдағы дәреқараға соғып, жөтелге қарсы бірдем алсаңшы. Жарайды. Егер Нұртас келсе, ешқайда шығып кетпесін, мені күтсін. Жолдағы әңгімесін естейік. Айтамын жаным, айтамын. Кетті қызыма. Апа, апа, бүгін сыныпта жатталды, ең жақсы айтқан мен болдым. Ақылдым менің. Айпайда, тұра, осылай деді. Апа, ауырып қалдың ба?
Қазір, қазір қыз. Қазір басылатын. Апа! Апа, тұр! Тұр! Апа! Әке! Әке! Айда да! Не боп қолды? Қазір, қазір. Сенің мұндан жоғды, есім кей. Мұндан жоғды ғой сені. Бар бұны алып қалам. Не болды? Істедің ал, а? Ақымақ. Жолдың жаман болғанда мен кінәлім бе? Енді кім кінәлі? Мен ба? Кім кінәлі? Бастарың аман. Ең бастысы қол аяқтарың бүтін шығар. Қол аяғымызды басымыздың аман екеніне сенісің ба? Бұл адамдар үшін сен емес, мен жауап берем. Құрдандас! Құрдандата кешесін! Орнына тұра алмай жата! Көмектеш өзіне! Көмектеш! Жүр көмектесі! Ауруханаға жетсі керек қой. Қамырақты дайсы бұл. Орманның арасымен өту керек шығар. Мен ажақта. Жаңа жол мен басақ қайтеді. Жаңа жолдан қай уақытта бұрылып кеткенің есінде ме? Ол жақ енді алыстым. Орманның ар жағында көлік жол болу керек. Бұл жақта көлік жоқ. Енді бір амалын таппаймыз ба? Өздігінен жүре алмайды. Сондықтан сен бір амалын қарастыр да зембіл жаса. Иә, мен сол зембіл жағын қарастыра берейін. Ол тез, тезет. Нұртас, Такешуді құтқаршы өтінем. Акико. Акико. Уайымдама. Бәрі жақсы болады. Қалайсыз? Әзірге оған тұншытып керек, Мәке. Ұйықтасын. Бұрын соңында мұндай жағдай болып беді? Жоқ, мұндай жағдай болған жоқ. Соңғы кездері бір жерім ауырады деген жоқ па?
Жоқ, аздап жөтелетін. Бірақ ұзақ емес. Бүгін жөтел тіпті қатты болды. Суық тигіз болмады отырды. Жоқ, олай емес сияқты. Ауыру суық тигізінде ұқсамады, мәке. Мүмкін тұмау шығар. Қатты тұмау деген адамдар естен танып қалады деп естіп едім. Жоқ, тұмауға да ұқсамай тұр ау. Тұмау болса ыстығы көтерілуші еді. Ал айзадан ыстығы жоқ. Десек те жұқпалы ауру деуге де келмейді. Онда не демексің? Әзірге дөп басу айту қиын. Тек қалаға апару керек. Толық тексеруден өткізуге болмайды, мәке. Сонда не демексің? Қалың нашар ма? Енді мәке пәлен деп айта алмаймын. Анализдерін өткізсін. Қалай дегенмен аурудың алдын алу керек. Демек, уақыт жоғалтпаңыздар. Ал, сау болыңыз. Жақсы, сәкен саңдағы көп рахмет. Шақырсаңыздар қай уақытта болсын. Келіп тұрам ғой, мәке. Рахмет. Жақсылықта жүздесек. Сау бол. Иә. Қайрат аға, сіз орныңызда тапқан қандай жақсы болды. Енді біраз болса, мен ұстай алмай қалатын едім. Не болды? Әлі кетпепсің ғой. Иә аға, Нұртас пен жапондықтар әлі оралмапты. Солай ма? Иә аға. Менің есебім бойынша олар 2 сағат бұрын келулері керек еді ғой. Кәптің бәрі осында аға. Шетелдіктер білесіз ғой, дәлме дәл уақытпен жүріп үйренген. Бұл жол не болған белгісіз. Нұртаста жауапты азаматыр. Бір бәлеге ұшырамаса жарар еді. Иә аға, бұларды дереу арада іздеуді ұйымдастыруымыз керек сияқты. Арман, алаңдай бермей, әліптің артын бағайық. Қайтар жолда басқа жаққа бұрылып кеткен шығар. Аға, бұлай болу мүмкін емес. Олар бүкіл бағытты мен бірге ақылдасу керек еді. Көлік тұрсынып қалуы мүмкін, өшіп қалуы, дөңгелегі жарылуы дегендей ұзақ жол ғой, ондай болады. Ай, білмеймін аға. Ертең семейде болуым керек. Жапондықтар сіз онда қалай бармақ аға? Онда былай істейік. Алдымен Нұртастың үйіне кіріп шығайық. Мүмкін ол бізге айтпай, жапондықтарды қонақ қылып отырмыз. Солай өлесіз ба? Екеуіміз мұнда бас қатырып тұрмыз. Ал олар болса, етке тойып отыр. Қалай, а? Әне, білмейм, аға. Не болса да, бар көрейік. Кеттік енді. Барайық. Нұртас, дұрыс келе жатырмыз ба? Тура келе жатқан сияқтымыз. Сені тыңдауым керек екен. Су тура жолдан бұрылам деп, үлкен бәлеге тап болдым. Шарет, қош еді. Мынау бірдеңе деп жатыр ғой. Мені осында қалдырып, өздерің жүре беріңдер. Неге тоқтадық? Жылдамырақ жеткізбейміз бе? Нұртас, не болды? Ой, деге тоқтамындар? Су беріңдерші. Су. Сәл шыдай тұрыңыз. Оның су ішкісі келіп тұр. Біз қайдамыз? Қайда барамыз? Мен бұл төңіректі жақсы білем. Осы орманда дәрілік шөптер көп өседі. Сол шөптерді пайдаланып, ауруханаға жеткенше амалдай тұрамыз.
Нұртас, бір амал табыңызшы, өтінем құтқарыңызшы оны. Жақсы, жүр онда. Не деп жатыр мен олар? Максиге су керек, біз суға арастырып келейік. Сіз адамдарға қараңыз, жәрей ме? Мақұл, мақұл. Әке көр. Қазір келеміз. Сонымен нұртастар жоғалды де. Жоқ, аға, үйтіп айтуға болмайды. Сіздің балаңыз бен жапон журналистері бірнеше сағат бұрын оралуға тиісті. Оларға ештеме болмағанына сенімдім. Бос қалаңдамай. Мен нұртасыма сенем. Бірақ өәде берген уақытында оралмаса, онда бір төтенше жағдайдың болған. Сіздер журналистердің жүрегі түсіп бақытын білесіздер ғой? Иә, білеміз. Мінекей, осы ауданның картасы. Міне, бәрі іргелес ауылдар ғой. Қайта жолға көп уақыт кетпейді. Ал егер сіз деген қауіптеніп отырсыз. Сен мынаған қарасаршы, мына екі ауылдың арасында бұрын ескі жол болған. Тура орманның ортасын өтеді. Қазір мұна жаңа жол салынғалы бері бұл жол ұмыт қалды. Олар енді уақыт тұтамыз деп сол жолға түсетін болса, онда көліктер шашылып болады. Ал ол жолмен жүруге болмайтынын Нұртас біле ме? Әрине біледі. Бірақ тәуекелге бармау керек еді. Бұл жолда қатты жүрсең аударыласың. Ал баяу жүрсең, уақыттан ұтыласың. Түсінікті. Демек, бізге дәл осы жерді сайлап қайту керек. Бүрі-мүрі кездесіп қалар. Егер бір сағаттың ішінде келмесе, онда өзіміз аттанамыз. Күтетін несі бар, аға? Ол жерде көмекке зәру адамдарды бар шығар. Арман айтқан жөн. Дұрыс. Қазір аттану керек. Амансыз, Айзада? Сонсыз. Денсаулығыңыз қалай? Амансыздар ма? Неге жиналып қалғансыздар? Ол қайда жүр? Айзада, неге сен төсектен тұрып кетті? Дәрігер саған демалды демес пе? Жүр, білмеймін. Менің балам қайда? Ол неге үйде жоқ? Айзада, сабыр сақтаңыз. Нұртас жолда қалатындай осал жігіт емес. Көп кешікпей келіп те қалар. Оны қайдан білдіңіз? Қайда жүргенін білмей бастарыңыз қатып отыр емес пе? Иә, Нұртас пен жапон журналистерінің қайда екені әзірге белгісіз. Бірақ біз міндетті түрде табамыз. Табамыз. Осылай боларын сезбедім. Жібергім келмепетін өлем. Сабыр етші, Айза, сабыр етші. Нұртас болса қазір кешікпей келеді. Сен алаңдамашы, жүр. Енді жетпегені жоғалып кетуге. Балам қайда? Мәулен, балам қайда? Жүрсіп, аға, бізге енді әрбір минут қымбат. Көп күтпей жолға шығайық. Менің бір ұсынысым бар. Кеттік. Жүріңіз. Мен қазір шығам. Мәке, сіз осында жеңгейдің қасында болыңыз. Балаңызды біз тауып келеміз. Уәдем болсын. Сау болыңыздар. Yeah.
қыбыр болды ма? Шөп дәрінің күші көпке жетпейді. Енді не істейміз? Бірер сағаттан соң қараңғы түседі, сондықтан ауруханаға тезірек жеткізуіміз керек. Жәрекей, тезетейік. Кеттік пе? Кеттік жігіттер. Кеттік. Кеттік. Тезетуіміз керек. Орныңдасың ба, Омаров? Қызмет қалай? Амансыз ба, Қайрат Саяхатұлы? Шауып жүрміз. Сіздерді қандай жел деп келді? Желің не? Дауыл де. Адамдар жоғалып кетті. Кімдер? Қай тұста, қашан? Облысқа арнайы келген жапон журналистері. Оларға бастаушы етіп Нұртас Ахметовті өлгенбіз. Нұртас дейсіз бе? Иә. Олардың жоғалып кеткенін немен дәлелдейсіз? Оған толық негізіміз бар. Қайрат Саяхатұлы, іздеуді басталған негіз жеткіліксіз ғой. Қалай жеткіліксіз? Қалай түсіндірсем екен? Арызыңызды әлбетте қабылдаймын, бірақ әзір іздеуге шықпаймын. Мал жоғалса да иесіз демеуші ме? Ал сен бір автобус адамды іздеуге негіз жоқ деп тұрмысың? Іздеуді бастау үшін адам үш күн бойы жоғалу керек. Заңда солай жазылған. Жолдас майор, біз бұл адамдардың жоғалғанына сенімдіміз. Ішкі сенім заттай айғаққа жатпайды. Мен қазір жан жақтан күшпен көмек шақыртып іздеуді бастаймын. Ал сіздердің нұртастарыңыз ыстық бауырсақ жеп шай ішіп отырады. Сонда мен не деймін? Сандырақтамай, іздеймін келмей тұр десемейсің ба? Сен қалай қалай сөйлейсің? 15 тәулікке қамап көзіңді бозартып қойын болса. Ал қыз балам ба, майор? Сабыр ет. Арман, кетейік. Іздеу жұмыстарыңыз ілгері бассын, Қайрат Саяхатұлы. Басқа жұмыстарын басынан асады. Енді не істейміз, Арман? Не істегенде саға? Іздейміз. Дәл қазір. Өзіміз қалай іздейміз? Бізде тіпті көлік те жоқ. Енді бір топ адам жоғалтып қой. Қол қусырып отырамыз ба енді? Жоқ, әрине. Бәрін дұрыстап ойластыруымыз керек. Ойластыру керек. Мен анау Омаров бізді ескі жолға дейін апарып тастар деп ойлап едім, бірақ көрмейсің. Мынадан басқа ұсыныстарыңыз бар ма? Бәлкім ағаш шебері Нұржанға айтып көрерміз. Меселімді қайтармауға тиіс. Оның көлігі де жақсы. Тездетіп іздейік, аға. Жүріңіз, уақыт жоқ, аға, болыңыз. Жанағының келіскені қандай жақсы болды. Ең бастысы көлігіміз бар. Бізге енді уақыт жоғалтпау керек, аға. Дұрыс айтасың. Егер олар шынымен бір апатқа ұшыраған болса, орманның ішімен үлкен күре жолға қарай шығуға ұмтылады. Сондықтан, Арман, бізге екіге бөліну керек. Қалайша? Сендер Нұржан екеуің орманның ішіндегі төте жолмен жүріңдер. Мен қасыма ауылдан тағы бір екі азамат ертіп, үлкен күре жолмен орманның солтүстік жағынан шығайын. Олай істегеніміз дұрыс болар. Қайрат аға, Арман, мен дайын, жүруге болады. Ол тұрмаңдар онда, аттаңдар. Қайрат аға, сіздер де тездетіңіздер. Кешіп келіңіз.
бар ма екен? Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Адамдар аман секілді. Жоқ. Олардың аралығында жарақаттанғандар да бар сияқты. Аға, қалай білесіз? Қай жаққа кетуі мүмкін? Олар мына орманның ішімен жүріп, үлкен жолға түсуі мүмкін. Солай білесіз? Иә. Ендеше кеттік сонда. Кетейік жүріп. Тездетіп барайық. Мына жолға түсейік. Шейш, бірдені жесең болар еді. Мәулен, қалай аспатат, баламыз жоғалып жатқанда. Қайрат, Арман мен Нұржандар іздеу кетті ғой. Олар міндетті түрде тауып келеді. Табатын қайдан білесің? Ай, бір сұмдық болған сияқты. Өзің білесің ғой біздің Нұртасты. Өзінде, өзгенде ол жау атас тамырды. Солай тәрбиеледік емес пе жаным ау? Соншалықты жолда не қауіп бар дейсің? Онда неге келмей жатыр? Мүмкін көліктер сынып қалған шығар. Одан басқа не болуы мүмкін? Мынаны еш жеңілденесің. Айзада, саған ауруханаға барып қаралу керек. Балам табылмай, ешқайда да бармаймын. Нұртас көп ұзамай келеді. Алдымен өзіңді ойлашы. Мәулен, қайталай бермеш. Суық дегенге бола, ауруханаға барып қаралам ба? Сен ойлап, уайымдай бастадық. Кеше көрдің ғой, Аняның көз алдында құлап қалған. Қорқып қалма білмеймін, ол өз бөлмесінен шықпай отыр. Айзада, қаралу керек. Жарайды, сендердің көңілдерің үшін қаралсам, қаралай. Көп жүреміз бі? Шама мен екі шақтындай. Ай, тезірек жетсек екен. Қарным дашып кетті. Өзіндеміз адамдарды ойла. Ойлағандағандай. Осылар үшін шақшадай басым шарадай болды. Осылар болмаса енді кейіз отырар едің ғой. Сен болмасаң бәріміз орманда тентіреп жүрмесе. Сондықтан сөйлейтін жөнің жоқ. Абико, сүйгені ол. Ай, оке. Нұртас, мен шаршадым. Ары қарай жүре алмаймын. Сәл ғана қалды. Кешікпей орманнан шығамын. Аяғым күндіреп ісіп кетті. Сіздер Такешиді құтқарыңыздаршы. Мен осында қаламын. Такешиді құтқарыңыздаршы, өтінемін. Мен сізді тастап кете алмаймын. Қалайда орманнан алып шығамын. Сөз берем. Жоқ, Нұртас, жүре беріңіздер. Маған алаң болмаңыздар. Акико, шыдаңыз. Нұртас! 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 Ана жақты бір өлерғаныңды шақырам ғой деймін. Әй! Аман, бол!
Не болды, не болды? Ақырын, ақырын. Амансыздар ма? Бәрі сөз ғой. Мына кісіге көмек көрсету керек. Жарға тым ауыр. Көмектесіңіз аға. Нұржан аға, тезірек ауруханаға. Тұр, Мөржа. Аман, не болды, ұлтас, не болды? Соңғы айтам, сөз ғой. Қалмаңыздар! Шығатыс, қасы көмек болды. Шығатыс. Нұртас, сіз болмағанда Такешидің аман қалуы екі талай еді. Иә, әйтеуір бәрі де артта қалды ғой. Такеши құлан таза айығып кететініне сенімдімін. Нұртас, сіз нағыз ержүрек азаматсыз. Сіз болмағанда жағдайымыз не болар еді? Енді сізге өлгенше қарыздармыз. Қалауыңызды айтыңыз, орындаймыз. Жоқ, алғыс айтудың қажеті жоқ. Әлемге Қазақтың қасіретін жеткізсеңіз болғаны. Біз үшін сол маңызды. Әрине. Осында келгендегі негізгі мақсатында сол еді. Амандық болса, енді әлемде атом бомбасы болмайды деп сенімді түрде айта аламын. Мен сізге сенемін. Іске сәт. Рахмет. Акико, тезірек сауығып кетіңіз. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Аке, апа? Балам-ау, қайда жүрсің? А? Не болды? Бір жерің ауырып қалған жоқ па? Жоқ, жоқ, бәрі жақсы. Түн бәрі қан ғой, не болды? Ана жапон журналистерін құтқарам деп, осылай болып қалды. Мен аманмын. Өздеріңіз қалайсыздар? Түні бойы сені уайымдап, көзілмей шықтым. Не, ұзақ жүріп қалдыңдар ғой. Аманшылық пайтыр не болды? Аман бәрі дұрыс. Мұнда не ұрсыздар? Анаңды дәрігер қаратып жүр. Неше емдеп көп ауыра беретін болды. Ауырып қай жеріңіз? Әкем ғой, түйме дейді, түйе деғіп жүрген. Үйге қайтайық. Жүрім сонда. Сен тек не болғанын жолда айтып беретін болсын. Айтып берем, айтып берем. А, дәмді болды. Қарным ашқандық соншалық бір қойдың етін түгел жей салатын сияқты. Шешең өзін орнап, осылай көп дайын. Рахмет апа. Іше балам, іше ғой. Әкел, тағы салып берейін. Ұрдас, сонымен жаңағы жара жапон журналисті. Такеш. Иә, сол Такеш не болды? Салып ма? Дәрігерлердің айтуы бойынша өміріне қатер жоқ. Түнде орманға қонған қорқынышты ма? Шынын айтсам, өте қорқынышты. Түнімен жыртқыштарды үркіту үшін от жағы отырдық. Оның үстіне дәл қасымыздан қасқыр ұлыды. Қандай қызық, нағыз шытырман оқиға. Ақыры жақсы болғанын айтты. Балам, енді абайлап жүр. Уайымнан есімізден тана жаздадық қой. Жәрі байтам. О, армысыздар, астарыңыз әнді болсын. Өзің амансыз ба? Кел отыр. Отыра беріңдер. Төрлет, тастаған кел. Мәулен аға, рахмет, мен мана осы дейін. Айзада өте, сізге көп рахмет. Сіздің тамағыңыз әдеттегідей ерекше ғой. Мен Семейге жол жүріп барам. Келесі жол қонақ болам ғой дайын. Нұртас, саған бір осы сөзім бар еді. Сөйлесейші. Аға. Е, Нұртас, сенің ерліктеріңе шексіз ризамын. Акико ханым маған айтып берді. Мен орнында сен болсаң, сен де солай істер едің. Кім біледі? Алыс айтқаның артықтау енді. Оның үстінде бізді іздейміз деп қаншама бейнетке түстіңдер. Бір кездері
менің де тағдырым қыл үстінде тұр екен. Сондықтан өмірдің бағасын өте жақсы білемін. Орманда жүргенде ойым тек сонымен болды. Иә, Құртас, сен өте жақсы адамсың. Батылсың, сенімді адамсың, ақылдысың. Бұндай ерлер біздің мемлекетке қажет, ауадай қажет. Отанымызға көмегіміз тиіп жатса, қуаныштымыз ғой. Иә. Құртас, сен қала жаққа баруға қалай қарайсың? Ойланып па едім. Қалаға? Иә. Өзің білесің ғой, қазір Семейде ядролық қаруға қарсы қозғалыс қызу жүріп жатыр. Екінші диплом оқып аламын десең, құлағып көмектесеміз. Бірге жұмыс істейміз. Ұсынысың жақсы әрине, бірақ өз жұмысым өзімен айды ғой. Оның үстінде мектепте балаларды тарихқа біраз тереңірек оқытсам деп жүредім. Әрине, балаларды тарихқа оқытқан жөн. Бірақ та мына сен сияқты азаматтар тарихты өздері жасай білу керек. Қайрат саяхатұлында менің мекен жайым мен телефоным бар. Хабарласам десең, күтемін. Жарайды. Ендеше, жақсы. Танысқаным өте қуаныштым. Мен де қуаныштым. Рахмет саған да. Сонымен Семейге кетуге бел будым де. Иә, әке. Біраз ойланып, арман ұсынысын қабыл алдым. Биыл оқуға тапсыратын мезгіл өтіп кетті, келесі жылы тапсырамын ғой құжаттарды. Иә, балам. Қайда жүрсің де жолың болсын. Анаң екеуміз саған әрқашанда тілектеспіз. Рахмет, әке. Сендерің ұзақтаймын ғой. Құртас! Әке, анда телевизордан жаңалықтар көрсетеді. Полигон жауапты. Рас па? Иә, тезірек барайық. Өздеріңіз естісіздер. Болыңыз, әке. Бүгін Қазақ Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арнайы жарлығымен Қазақ жеріне өлім сепкен аждаханың көмейі бітелді. Бұл жарлықтың Қазақ үшін тарихи маңызы бар. Себебі Абай бастаған алыптар дүниеге келген қасиетті мекенде 456 ядролық сынақ жасалыпты. Сынақтардың қуаты Жапон қалалары Хиросима мен Нагасакиге тасталған атом бомбаларының қуатынан 2,5 мың есеге артық. Ал табиғат анаға, адамзат баласына келген зиянды өлшеу тіпті мүмкін емес. Енді міне ақ түйенің қарны жарылған ақ жолдай күнге де жеттік. Осы жолда Нұрсұлтан Әбішұлы бастаған бүкіл Қазақстан халқы аянбай еңбек етті. Бір қызығы, дәл бүгін ядролық сынақтардың басталғанына тура 42 жыл болады екен.